Солтүстік Қазақстан облысында мұнай құбыры жарылып, жарты гектар алқапқа жайылды. Оқиға Мамлютка қаласының маңында болған. Мұнай құбыры Ресейдің Урал Транснефть Продукт компаниясына тиесілі. Апат Уфа омбы қалаларын байланыстыратын құбырдың 870-ші шақырымында болған. Төгілген мұнайды бірінші қала тұрғындары байқап, төтенше жағдайлар бөлімшесіне хабар берген. Оқиға орнына келген мамандар құбырдан көлемі 20 миллиметрлік саңылау тапқан. Бұл магистраль өткен ғасырда салынып, содан бері жаңартылмапты. Қазір апат орында ресейлік мұнай компаниясының 21 техникасы мен 32 маманы жұмыс істеп жатыр. Поступила жалоба от местных жителей, что апатты ең алдымен қала тұрғындары байқаған. Олар қалалық әкімдікке сиырлары мұнай өнімдерінен уланғаны туралы шағымданған. Оқиға орнына бірден құбыр жарылғаны, мұнайдың содан ағып жатқаны анықталды. Сол күні бірден жедел шаралар қолданылды. Компания апатты өз күштерімен тоқтатты. Енді олар ластанған жердің топырағын алып, полигонға жеткізуі тиіс. Ал орнына басқа топырақ жеткізілетін болады. Адам мал шығыны болған жоқ.